Жемқорлық фактілер туралы хабарлаған үшін еліміздің 107 тұрғыны ақшалай сыйлық алды. Белсенді азаматтарды ынталандыруға биыл бас аяғы 14 миллион теңге жұмсалды. Бұл туралы Астанада өткен халықаралық конференцияда айтылды. Іс-шараға Латвия, Финляндия, Канада және бірқатар халықаралық ұйым өкілдері қатысып, өз елінде қолданылған жемқорлықпен күресу әдісімен бөлісті. Бүгінде Қазақстанда елбасының 100 нақты қадам аясында жемқорлыққа қарсы саясат түбегейлі өзгерді, деді мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлық қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы Қайрат Қожамжаров. Енді ол шетелдік тәжірибеге негізделіп, жемқорлықтың алдын алуға бағытталған. Ол үшін әкімшілік кедергілер алынып, рұқсат беру тәртібі жеңілдетілді. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев биылғы жылдың 1-ші қаңтарынан 5 институционалдық реформаны жүзеге асыру бойынша ұлт жоспарын орындаудың практикалық кезеңі басталғанын халыққа жария етті. Бұл аса маңызды құжатта кәсіби мемлекеттік аппарат құру, заңның үстемдігін қамтамасыз ету, индустрияландыру және экономикалық өсім, біртектілік пен бірлік есеп беретін мемлекетті қалыптастыру сияқты бағыттар белгіленді.